Дүниежүзілік салауатты тамақтану күніне орайластырылған акция осымен екінші рет ұйымдастырылып отыр. Игі шара барысында ұйымдастырушылар дұрыс тамақтану туралы халықтың ақпараттану деңгейін жоғарылату әрі тамақтану әдетін өзгерту арқылы оны жақсартуға бағыттауды көздеген жеткізді. Мақсаты қалай тамақтану үйрету. Кішкентай балалардан бастап, ананың сүтіменен, ананың жалпы ұғымымен түсінігіменен, ауырма шибол, анемия сияқты академиктің айтуы бойынша, дұрыс тамақтану және тамақтану мәдениетін өзгерту арқылы көптеген аурулардың алдын алуға болады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы әлемде 60% өлім-жітімге әкеліп соқтыратын фактор дұрыс тамақтанбау деген тұжырым жасаған. Қазір адамдар көбінесе анемия мен асқазан, ішек жолдары ауруына шалдығатын көрінеді. Еліміз дұрыс тамақтанбау салдарынан қант диабет ауруымен науқастанған адамдардың саны бойынша алдыңғы қатарға шығыпты. Шара барысында ойындар мен концерттік бағдарламалар өткізілді. Акцияға қатысушы жастар өсіп өну үшін жеңіл желпі аспен қоректенбеу керектігін жақсы түсініпті. Болашақта сау болып өсу үшін пайдалы тамақ жеу керекпіз. Фастфуд, тәтті пәттілерді жеуге болмайды. Қазірден бастап осындай пайдалы тамақтанса, болашақта сау азамат болып өседі. Акция аясында денсаулық алаңы деп аталатын орталықта ашылған бұл жерде медицина қызметкерлері тегін қызмет көрсетеді. Атап айтсақ, терапевт және педиатр мамандары аурудың түрлері жөнінде, ал диетолог мамандар тағамның сапасы мен қауіпсіздігі жөнінде тегін кеңес береді. Сонымен қатар келушілерге қан қысымын, қандағы қанттың көрсеткішін, сондай-ақ дене салмағы және дене салмағы индексін анықтауға мүмкіндік алды. Қайырбек Жайлыбекұлы, Рашид Жүкірәлиев, Алматы телеарнасы.